Шымкентте кезекті жол апаты түнгі сағат 11-лерден асқанда болды. 112-ші орамның ішінде Toyota Camry және таксиде жүрген Lada көліктері соғысып қалады. Келеңсіз жағдай Бәйдібек би және Аманқұлов көшелерінің қиылысында болған. Куәгерлердің айтуынша, Toyota көлігі басты саналатын Аманқұлов көшесімен келе жатады. Осы кезде Бәйдібек би көшесінің бойымен келген такси қиылыстан өтіп бара жатқан Camry көлігінің жанынан соғады. Осы жол көлік апатының салдарынан екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Әсіресе Лада көлігінің тұмсығы қатты қираған. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Қазір қай жүргізушінің жол жүру тәртібін сақтамағанын жол патрульдік полициясын анықтаушылар тексеріп жатыр. Қаратау ауданының полиция қызметкерлері пәтер ұрлығымен айналысып жүрген азаматты құрықтады. Жергілікті полиция қызметінің инспекторлары жедел іздестіру іс-шарасын жүргізу барысында Сайрам елді мекенінде орын алған ұрлыққа қатысы бар деген күдікпен 1979 жылы туылған жергілікті тұрғынды ұстайды. 1979 жылы туылған Я есімді азамат ұсталып, оның қалтасынан тексеру барысында қылмысқа күдікті заттар анықталып, онымен Сайрам елді мекеніндегі 8 пәтер ұрлығы мойындалып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу барысында бұған дейін бірнеше рет сотты болған 37 жастағы күдіктінің жергілікті тұрғындардың бағалы заттарын ұрлап келген анықталды. Жәбірленушіге келген жалпы шығын көлемі 2 миллион теңгеден асады. Ұрлаған алтындарды қайда жұмсадыңыз? Ломбардқа. Ломбардқа. Одан кейін оның ақшасы не істедіңіз? Киім алды. Бұл күдіктінің қазір 8 ұрлыққа қатысы бар екені анықталып отыр. Оның үстінен қылмыс іс қозғалып, қамауға алынған. Жалпы жыл басынан бері Қаратау полицейлері 130 ұрлық әрекетін әшкерелеп отыр. Ал Мақтарал ауданының полицейлері мал ұрлаумен айналысқан 3 тұрғынды ұстады. Кезекші бөлімге Таубай ата ауылының 57 жастағы тұрғыны шағынданып келіп, құны 500 мың теңге болатын жылқысынан айырылып қалғанын айтқан. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру іс-шарасын жүргізу барысында 23 және 22 жастағы 3 тұрғынды ұстады. Мақтарал аудандық басқармасының жергілікті полиция қызметінің учаскелік полиция инспекторы қатардағы шұғыл хабарлама түскеннен кейін жедел іздестіру жұмыстарын жүргізіп, Жетісай өңірінен 19-18 шақырым километр жерге өзінің автокөлігімен барып, сол жерде тұрған газелді күдік тұтып, сол автокөліктер тексеру барысында газелді автокөлігінің үстінде бір бас жылқы тұрған анықталып, сол жердегі 1993 жылы туылған Б есімді азамат, 1994 жылы туылған Г есімді азаматты құрықтап ұстап, Мақтарал аудандық басқармасына жеткізеді. Тергеу кезінде бұл күдіктілердің жалпы осы Мақтарал ауданында орын алған 5 мал ұрлығына қатысы бар екені анықталған. Мал иелеріне келген шығынның көлемі 3 миллион теңгеден асып кетеді. Қазір айғақ зат ретінде алынған малдың бір бөлігі өз иелеріне қайтарылып, қылмыс іс қозғалды. Күдікті ретінде ұсталған азаматтарды тексеру барысында басқа да қылмыстар істегені анықталып, 5 мал ұрлығының дәйегі қосылып ашылады. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабы 2 тармағы 3 бөлімімен қылмыс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде.